Жаңалықтарым жалғастырамыз. Алматыда қалалық қаржы полициясының бұрынғы басшысы Әмірхан Аманбаевтың ісі бойынша кезекті сот процесі өтті. Отырыс өлім жазасына кесілген Руслан Күлекбаевқа үкім шыққан тергеу абақтысында ұйымдастырылды. Жауапқа 36 адам тартылған. Судья Кеңшілік Әбілдинов бүгін сол күдіктілерден жауап алды. Алайда журналистер сот процесіне қатыстырылған жоқ. Қаржы полициясының экс-басшысы Әмірхан Аманбаев қылмыстық кодекстің 6 бабы бойынша айыпталып отыр. Ол қылмыстық топ құрды. Жалған кәсіпкерлікпен айналысты және үлкен көлемде пара алды деген күдікпен ұсталған еді. Жауапқа тартылған 36 адамның 14-і қазір тергеу изоляторына тоғытылған. 12 күдіктіге кепіл түріндегі шара қолданылыпты. Тағы 9 адам үй қамауында болса, бір күдікті ешқайда шықпау туралы қолхатпен әзірге бостандықта жүр. Әмірхан Аманбаев 78 заңсыз кәсіпорын құрып, небәрі 2 жылда 77 миллиард теңгеге жуық пайда тапқан. Алайда салық төлемегені кесірінен ол мемлекетке 24 миллиард теңге шығын келтіріпті.